Армысыздар, қадырменді көрермендер, ТДК 42 арнасының эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулин денсаулық сақтау министрі Алексей Цойды сынға алып, халықпен тығыз байланыс жасауға шақырды. Қазақстанда бюджет қаражатын пайдалануда анықталған бұзушылықтардың жалпы сомасы 1 триллион 835 миллиард теңгені құрайды. Министр Мырза, халықтың арасына шығыңыз, акоптан шығатын кездеріңіз баяғыда келген. Парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулин, денсаулық сақтау министрі Алексей Цойды осылайша сынға алды. Депутаттар халықтың медициналық қызмет көрсету сапасы мен қолжетімділігіне көңілі толмайтынын айтты. Бүгінде медициналық көмек көрсету деңгейі 53,3%-ді құрап отыр. Пандемия кезінде қазынадан денсаулық сақтау саласына қыруар қаржы бөлінді, қауіптен дертпен күрес шаралары шығынды көбейтті. Медициналық қызмет көрсетудің сапасын және қолжетімділігін арттыруға 1,6 триллион жұмсалды. Алайда осынша қаржы бөлініп отырса да елдегі медициналық қызметке халықтың көңілі толмайды. Депутаттардың айтуынша, міндетті мемлекеттік әлеуметтік медициналық сақтандыруды енгізу аясында амбулаториялық жағдайда емдейтін арнайы медициналық мекемелерге бөлінген қаржы 5 есе, дәрі-дәрмекпен қамту 65% өскен. Ал медициналық реабилитацияға жұмсалатын қаржы 2 есеге ұлғайды. Әсіресе денсаулық сақтау министрлігіне ерекше назар аудартқым келеді. Бұл салада қаражат 100% егілсе де 23 нысаналы индикатордың 7-і қол жеткізілген жоқ, ал 6-ы әлі орындалу үстінде. Атап айтқанда ана өлімін көрсеткіштері, қатерлі ісіктерді ерте диагностикалау, халықты вакциналаумен қамту, дәрігерлік заттармен қамтамасыз ету және басқалар. Қомақты қаржы жұмсалғанына қарамастан медициналық қызмет көрсету сапасы мен қолжетімділігі көңіл қонышытпайды. Әлі күнге дейін емханаларда ұзын сонар кезек, науқастарды ауруханаға жатқызу уақытының ұзақтығы халықты қажытты. Бүгінде медициналық көмек көрсету деңгейі 53,3%-ді құрап отыр. Мәжілістің жалпы отырысында депутаттар денсаулық сақтау министрі Алексей Цойдан салаға бөлінген қаражаттан неге нәтиже жоқ деп сұрады. Действительно, колоссальные средства были привлечены в систему здравоохранения. Шынымен де медицинаға бөлінген қомақты қаржының басым бөлігі пандемиямен күреске бағытталды. Және жоспар бойынша ауылдық жерде медициналық қызмет көрсету мен қолжетімділігін арттыру бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Ал халықтың қызмет көрсету сапасына көңілдері толмай отырғаны объективті баға. Дегенмен әлемдік тәжірибеде қызмет көрсету сапасына пациенттерден берілген оң баға 65%-дан сәл асады. Тіпті Еуропада да солай. Не превышает 65-70% даже в Европе. Сойдың елдегі жағдайды Еуропамен салыстырамын деп басы бәлеге қалды. Оның жауабы палата спикерінің ашуын келтірді. Нығматулин министрге халықтың арасына баруға кеңес берді. Алексей Владимирович, Европам не қаласыз. Оставьте Европу европейцам. Займитесь своими вопросами. Вам пора вообще из окоп выходить. Акоптан шығатын кездеріңіз баяғыда келген. Министр Мырза, халықтың арасына шығыңыз. Адамдар мен санитарлық дәрігерлердің қаулысы арқылы байланыс орнатуды қойыңыз. Ауруханаға барыңыз, әсіресе аудандық ауруханаға. Барыңызда қызмет көрсету сапасы мен қол жетімділіктің шын мәнінде қандай екенін көзбен көріңіз. И много узнаете о своей работе. Сондай-ақ спикер Алексей Цойға тек коммуникация орталығына барып баяндама жасап байланыс орнатқан дұрыс емес екенін, дайын баяндаманы оқып журналистердің сұрағына жауап бермей жатасыз, кім үшін жұмыс істеп жатқаныңызды ұмытпаңыз деп дүрсе қойды. Денсаулық сақтау министрі Цой Мырзаның бұқаралық ақпарат құралдары үшін жабық адам екені журналистер арасында жиі айтылады. Тіпті министр әр сәрсенбі сайын тұрақты түрде брифингке шығып, көкейдегі сұрақтарыңызға жауап беремін деген уәдесін де ұмытқан. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, елордадан. Есеп комитетінің есебіне сүйенсек, бюджет қаражатын пайдалануда анықталған бұзушылықтардың жалпы сомасы 1 триллион 835 миллиард теңгені құрайды. Оның ішінде қаржылық заң бұзушылықтар 61,5 миллиард теңге, тиімсіз пайдаланылған бюджет қаражаты мемлекет активтері 427,5 миллиард теңге. Тиімсіз жоспарлау 1 триллион 346 миллиард теңге және Қазақстан заңнамасының нормаларын іске асыру үшін қабылданған квазимемлекеттік сектор субъектілерінің актілерін бұзушылықтары 7,2 миллион теңгені құрап отыр. Шендер қазына қаржысының атқарылуы барысы бойынша депутаттар алдында есеп берді. Бюджеттің жұмсалуын майшаммен қарайтын есеп комитеті анықталған бұзушылықтардың жалпы сомасы 1 триллион 835,1 миллиард теңгені құрайды деп мәлімдеді. 2020 жылдың қорытындысы бойынша 151 лауазымды тұлға, оның ішінде 17 басшы, 40 орындаушы тәртіптік жауапкершілікке тартылды.
Әкімшілік жауапкершілікке 44 лауазымды және 11 заңды тұлға тартылды. Құқық қорғау органдарына 31 аудит материалы жіберілген. Дегенмен экономикалық дағдарыстан пандемия салдарынан шығу үшін ұлттық қордан қаржы тартып жан сақтап отырғанда негізі шығындар көлемінде тыйылар емес. Мысалы, елордадағы экспо кешені әлі күнге дейін өзін-өзі қамти алмай отыр. Өткен жылы 320 мың шаршы метр жерді ұстап тұруға бюджеттен 6,7 миллиард теңге жұмсалған. Бұл ғимараттың жылуын, суын, электр қуатын қамтуға арналған. Ал бұған дейін сауда министрі 2022 жылдан бастап экспоны ұстап тұруға қаржы бөлу тоқтатылады дегенді. Жұмыс тобы кезінде министрліктің аппарат басшысы көрмек кешенін кем дегенде өз-өзін қамтамасыз етуге қалай ауыстыру болады деген сұраққа жауап нақты айта алмады. Сондықтан сұрақ өзіңізге, айтыңызшы, павильонды мемлекеттік қаражат есебінен қанша уақыт ұстау жоспарланып отыр? Алайда тағы 2 жыл экспо кешені бюджетке салмақ түсірмек. Нақты айтсақ, 2023 жылға дейін біз бұл объектілер толық өз-өзін толық өтеуге көшеміз. Қазір жаңа айтқандай, былтырғы жылы 6,7 миллиард теңге көзделген, биылғы жылы 2 есе төмен 3 миллиард, сосын тағы 2 есе төмен 2022 жылы төмен дейді де, 23 жылы 374 миллион теңге ғана. 23 жылы 1-ші қаңтарда ма, не 31-ші желтоқсанда ма? Аяғына дейін. 24-ші жыл десейші, осы мынау былтыр осында келген кезде өзіңіз Бақтырлыханұлы айттыңыз 2020 жылды тоқталады деп. Енді 24 қалып бардыңыз. Кім ол шешімді қабылдады, өзіңіз ба? Объектілерді толыққанды мына бизнеске. Алихан Асханұлы, бір өтініш бар. Осымен өзіңіз кірісіп қараңызшы. Министр бүгін келіп 22-ші жыл дейді. Бүгін келіп 24-ші жыл дейді. Енді карантин салдарымен. Карантин жарайды. Карантин бәрі, сендерді бәрі карантин. Министр Султановтың айтуынша, экспо кешенінің 98% жалға берілген десе де бюджеттен қаржы бөлінгелі отырған экспо өзін-өзі толғақтай алмай отыр. 2017 жылы халықаралық деңгейде өткізілген экспо көрмесінің мақсаты баламалы энергия көзін қолданудың аясын кеңейту болатын. Көрмеде әлем елдерінің тәжірибесі ұсынылған есімізде. Дегенмен 4 жыл өтті, көмірге тәуелді болып отырған Қазақстанда жасыл экономиканы қолдану дами қойған жоқ. Энергетика министрлігі биыл 23 жаңартылған энергия көзінің нысаны іске қосылады дегенді, ал 2025 жылы елде өндірілетін электр қуатының 6% жаңартылған энергия көздерінен болады деген болжам бар. Бұл әзірге болмай жатқан болжам. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Елордадан. Қазақстан Республикасы премьер-министрі Асқар Мамин Атырау облысына жұмыс сапары аясында мұнай-газ химиясын және мұнай-газ машинасын жасау салаларындағы ірі инвестициялық жобалардың іске асырылу барысын тексерді. Үкімет басшысы Қашаған кен орнында газды кешенді дайындау қондырғысы газ өңдеу зауытының құрылысын бастап берді. Премьер-министрдің Атыраудағы іс-сапары жөнінде тілшіміз тарқатсын. Премьер-министрдің Атыраудағы іссапарының басты себебі Қашаған кен орнында салынатын газ өңдеу зауытының құрылысын бастап беру болатын. Кәсіпорын жылына 1 миллиард метр кубқа дейін шикі күкіртті газды өңдеуге қауқарлы. Бұл болашақта біраз жергілікті тұрғындар жұмыспен қамтылады деген сөз. Алайда таяқтың екі ұшы бар демекші, онсыз да экологиялық ахуалы оңалмай тұрған мұнайлы өлкенің болашағына балта шабыла ма деген қорқыныш та бар. Бірақ арнайы технологиялық құрылғыларды пайдалана отырып, бұл мәселе де шешілетінін жеткізді. При этом увеличивается сырьевая база. Кәсіпорынның өңдеу қуаты жылына 1 миллиард метр кубке дейін шикі күкіртті газды құрайды. Одан 815 миллион метр куб тауарлық газ және 119 мың тонна сұйытылған газ, 212 мың тонна күкірт және 35 мың тонна газ конденсаты өндірілетін болады. Оны 2023 жылдың 4-ші 90-ында пайдалануға беру көзделген. Жоба еліміздің газ өңдеу саласын дамытуға серпін береді. Сонымен қатар облыста орналасқан Қазақстандағы алғашқы интеграцияланған газ химия кешенінің құрылысы да бақылаудан өткізілді. Үкімет басшысы құрылысы аяқталған газ химия кешенінің жұмысын қамтамасыз ету үшін азот және сығылған құрғақ ауа шығаратын Қазақстан-Француз бірлескен кәсіпорнымен де танысты. Сондай-ақ премьер-министрге Атырау облысының Жолай ауданындағы Айранкөл кен орнының 2019-2021 жылдары жүргізілген цифрландырудың нәтижелері таныстырылды. Бүгін таңда ол проект енгізілді, жасап тұр. Енгізгеннен кейін біздер 10%-ке мұнай көлемін, өндірт көлемін көтердік 10%-ке. Және манағы мұнай өндіруге шығындарды жұмсайтын азайтылды 30%-ке. Және де жаңа әдіс технологиялар нетілгесін бүкіл осы жүргізетін жұмыстардың, адамдардың операционный деятельности сол 80%-ке де жақсартылды.
Сапар барысында үкімет басшысы бекіре балығын өсіретін шаруашылық қызметімен танысты. Қысқа мерзімді кезеңде кәсіпорын өндіріс көлемін жылына 30 тонна балық еті мен 3 тонна уылдырық өндіруге дейін жоспарланғандығын жеткізді. Осылайша еліміздегі мұнай-газ өндіру зауыттарының тыныс-тіршілігімен танысқан премьер-министр мұнайлы өлкедегі инфрақұрылымның дамуына жан-жақты талдау жүргізді. Райымбек Әділгерейұлы, Айбек Байзақов, ТДК42, Атырау. Қазір шағын ғана жарнама, одан кейін көретіндеріңіз. Ақтөбеде алаяқтықпен айналысқан банк менеджері ұсталды. Қостанай облысында 136-дан астам мас жүргізуші ұсталды. Мечта дүкендер желісінде жазғы жеңілдіктерін ауқаны басталды. Көптің көңілінен шыққан дүкеннен маусымның бірімен. 13 аралығында керек жарағыңызды сатып алсаңыз, қалтаңыздағы қаражатыңызға үнем болмақ. Акция аясында сөреде тұрған теледидар, кір жуатын машина, тоңазытқыш, ұялы телефон, компьютердің алуан түрімен салқындатқыштарды сатып алудан қапы қалмаңыздар. Және маусымның 13-іне дейін 2000 теңгеге сауда жасасаңыз, 50000 теңгелік купон да беріледі. Уважаемые жители и гости города, жаркое предложение. Құрметті Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары, мешта дүкендер желісінде маусымның бірімен 13 аралығында жеңілдіктер науқаны ұйымдастырылады. Осы акциясында екінші тауарға 20%, үшінші техниканың 50%, төртінші тауардың 70%-дық құнын шегеріп сатып алуға болады. Және дүкеннен 2000 теңгеге сауда жасасаңыз, 50000 теңгенің купоны сыйға беріледі. Купонды келесі сауда жасаған кезде пайдалануға болады. Көңіліңізден шыққан тауардың бағасын 24 айға бөліп төлеу мүмкін. Жеңілдіктерін ауқаны маусымның 13-іне дейін жалғасады. Мечта дүкендері сіздерді Сырымдатов көшесі мен Құрманғазы көшесі 69 мекен жайында орналасқан Азиза сауда үйінде асыға күтеді. Ақтөбе ормандарында жұлдыз құрттарды улау басталды. Зиянкестермен күресуге жергілікті қазынадан 3 миллион теңге бөлінген. Бұл қаражатқа химикаттар сатып алынып, Мәртөк және Қарғалы аудандарында ағаштарды санитарлық өңдеу қолға алынып отыр. Естеріңізге сала кетсек, аймақта жібек құрттардың жасыл алқапқа шабуылы өршіп тұр. Ашкөз жәндіктер жас жапырақтарды жеп тал теректерге зор зардап келтіруде. Оларды толығымен жою мүмкін болмай тұр. Бірақ сарапшылар бұндақ денелілерден енді қауіп сейілді деп сендіруде. Осы 90-да біз шамамен 5 гектар жерді уладық. 5-ші маусым күні біз барып тексердік. Барлық зиянкестер жойылды. Ақтөбеде алаяқтықпен айналысқан банк менеджері ұсталды. Ол клиенттердің шоттарынан ақша алып, оларды букмекерлік кеңселердегі түрлі ойындарға жұмсаған. Күдікті өз ісін мойындады. Енді ол мүлкін тәркілеумен 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Полицияның хабарлауынша, 3 ай бойы банктің 21 жастағы операторы 4 клиенттің шотынан 30000 теңгеден ақша алып келген. Жалпы есеппен күдікті жәбірленушілердің шотынан 1,3 миллион теңге ұрлағаны анықталып отыр. Аталған фактілер бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабы 3-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Полицейлер банк карталарынан ақша қаражатын ұрлау санының өсуін азаматтардың қарапайым қауіпсіз ережелерін сақтамауымен байланыстырады. Қылмыскерлер үнемі өз әрекеттерін жетілдіріп, ұрлықтың жаңа жоспарын қолданады. Осыған байланысты шоттарда сақталған ақша қаражаттарына мұқият болуды және үнемі тексеруді сұраймыз. Қостанай облысында 136-дан астам мас жүргізуші ұсталды. Бұндай құқық бұзушылықтар 3 апта өткен жедел профилактикалық іс-шаралар аясында анықталған. Жол ережесін бұзғандар қатарында мас жүргізушілерден бөлек бұрында көлік тізгінде құқығынан айырылғандар бар. Қостанай облысында 3 аптаның өзінде погондылар жол қозғалысы ережесін бұзған 6000 жүгенсіз жүргізушіні анықтаған. Басым бөлігі жолда жылдамдықты асырса, енді бірі жол ережесіне мүлдем пысқырмайтын көрінеді. Мас күйде рөлге отыратын темір тұлпар иелері де азаймай тұр. Статистиканы сөйлетсек, 136 адам алкогольді ішімдік ішіп көлік айдаған. На территории Костанайской области проводится республиканский 17 мамыр мен 16 маусым аралығында Қостанай облысының аумағында қауіпсіз жол жедел алдын алу шарасы өткізіледі. Шараның негізгі мақсаты жүргізушілер арасында тәртіпті арттыру, сондай-ақ жүргізушілердің жол қозғалысы ережелерін сақтауды қадағалау. Рейд шарасы барысында 92 жүргізуші басқару құқығы жоқ бола тұра көлік құралын басқарғаны үшін жауапқа тартылды. Жедел алдын алу шарасы кезінде 3 жүргізуші мас күйінде ұсталыпты. Бұдан өзге қолға түскендер арасында осыған дейін көлік жүргізу құқығынан айырылғандар бар. Аталған фактілер бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 346-шы бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалған. Жалпы тәжірибесі бар полиция қызметкерлері көлік жүргізу әдебіне қарап мас адамды бірден байқайды екен.
Түнгі ауысымда қараңғы көшеде жүруге тырысамын. Жарық аз жерлерді бақылауда ұстаймыз. Ал күндіз патрульдік машина сағатына 30-40 шақырым жылдамдықпен жүреді. Сол кезде жүргізушілерді қарап бақылаймыз. Мас күйдегі жүргізуші жан-жағына қарап жалтақтайды. Оларды бірден байқауға болады. Ішімдік ішіп, көлік тізгіндегендерге жаза күшейтілді. Бұл жөнінде ел президентінің өзі айтып, тәртіп бұзушылармен күресті қатаңдатуды тапсырған болатын. Заңнамаға сәйкес, мас күйде көлік рөлінде отырған жүгенсіз жүргізушілер 15 тәулікке қамауға алынып, 7 жыл бойы көлік құралын басқару құқығынан айырылады. Айдос Ашкенов, Елена Досова, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы, Қостанайдан. Теректі аудандағы Пойма станциясы маңында орналасқан Броикас Уральс компаниясының индустриалдық аумағында Вандер Хоевен голландиялық компаниясының өкілдері 55 гектар аумақты құрайтын жылыжай кешені құрылысының алғашқы іргетасын қалады. Шараға облыс әкімі Ғали Есқалиев және Нидерланды корольдігіндегі Қазақстан Республикасының төтенше және өкілетті елшісі Асқар Жұмағалиев қатысты. Болашақта жылына 40 мың тонна көкөніс өсіріп, оны экспорттауға қауқарлы кешенің жалпы құны 160 миллион долларды құрайды. Кешен салынатын орында болған облыс әкімі Ғали Есқалиев аймақта голландиялық технологиямен жұмыс жасайтын 3 ірі жылыжай кешенін салу жоспарланып, олардың екеуі жүзеге асқанын тілге тиек етті. Решение о строительстве индустриальной зоны. Бүгін біздер еліміз үшін маңызды ірі жобалардың бірінің тұсауын кесіп отырмыз. Нидерланды корольдігінен келген төтенше және өкілетті елшілер мен голландық инвесторлар, жергілікті кәсіпкерлер келіп отыр. Батыс Қазақстан облысында индустриалдық аймақты құру жөнінде шешім бірнеше жыл бұрын қабылданған болатын. Барлық жерде мемлекет тарапынан үлкен қолдау берілуде. Әр индес жобаның артында жаңа технологияны игеру, жастарды жұмыспен қамту, білімін жетілдіру және жұмыс орнын ашу мәселесі тұратыны белгілі. Нидерландылық компания өкілдері Қазақстанға зор сенім артып біздің облысты таңдады. Өйткені біз аймақ инвесторлар тартуға қолайлы, әрі әлеуеті зор. Батыс Қазақстан облысы Еуропаға, соның ішінде Ресейге ең жақын аймақ саналады. Сондықтан біздің транзиттік әлеуметімізді байқаған инвесторлар қызығушылықтарын танытуда. Жылжай кешеніне 500 адам жұмысқа тартылады деп жоспарлануда. 55 гектар аймақты игеру кезең-кезеңмен жүзеге асырылмақ. Жиналатын өнім жергілікті тұрғындарды қамтып қана қоймай, шет мемлекеттерде экспортқа шығарылады деп жоспарланып отыр. Голландцы они лидеры. Бүгінгі дейін облыс аумағында аталмыш 2 жылжай кешені өңірде көкөніс түрлеріне сұраныстың 50%-мен қамтамасыз етіп отыр. Былтыр үкіметтің қолдауымен инфрақұрылым салу үшін 2,14 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінді. Сол қаражатқа сыртқы инфрақұрылымды тартып келе жатырмыз. Оның барлығы биыл іске қосылады. Бұдан кейін голландиялық компанияның сату бойынша менеджері Боб Ханш пен Қазақстандағы Нидерландия корольдігінің төтенше және өкілетті елшісі Андре Карстенс сөз алып, жергілікті кәсіпкерлермен жұмыс жасауға арқашында ынталы екендерін жеткізді. Айнар Төлеуғалиқызы, Нұрлан Қонашев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Өңірде заңсыз балық аулау мен браконьерліктің жолын кесетін Бекіре 2021 акциясы басталды. Бірнеше айға жалғасқан операция барысында заңды белшесінен басып табиғат анаға залал келтірген фактілер тіркеліпті. Қаскөйлердің кесірінен мемлекетке 1 миллион 200 мың теңгедей залал келген. Сала мамандары осы акция аясында ау құрып шабақтарды ұстағысы келген браконьерлердің жолын кескен. Бекітілген ережеге сәйкес жайық өзенінен басқа су айдындарында балық аулауға рұқсат берілген. Жайықта балық аулауға тыйым 15 шілдеге дейін сақталады. 2021 жылы 101 әкімшілік құқық бұзушылық ашылған болатын. Соның ішінде 10 құқық бұзушылық мына бірлесіп отырған ішкі істер департаментінің қызметкерлерімен бірге ашылған әкімшілік құқықтар болатын. Оралда жаңбыр зардабы жойыла бастады. Алайда ауа райын болжаушылардың дерегінше шаһар аумағында бірер күнде тағы жаңбыр жауады. Батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мамандары кәріз коллекторларынан аққан шайынды суларды суырып, жері опырылған аудандардағы жарылыс кәріз желілерін жаңартуда. Оралдықтар өткен аптадағы нөсер жаңбырдан кейін әлі есін жия алар емес. Жауын суына лық толған қалалық кәріз жүйесі істен шықты. Салдарынан бұл сауда нысанының маңында орасан зор шұңқыр пайда болып, коммуналдықтарды әбігерге салуда. Абырой болғанда ешкім жапа шекпеген. Опырылған жердегі кәріз құбырын ауыстыруды қолға алған батыс орнасының қызметкерлері әлде болса тереңде орналасқан құбырды қазып алмаған. Өйткені шайынды суға арналған құбыр өте тереңге салыныпты. Здесь у нас проходит коллектор. Кеше күнге дейін жөндеу жұмыстарының барысы туралы талқыланып, құбырдың апатты деп танылған жерін ауыстыруға шешім қабылданды. Қазір жөндеу жұмыстарының барысы туралы айта алмаймыз, өйткені құбырдың жарылған жеріне жеткен жоқпыз. Естеріңізге сала кетеміз, толысы жауған жауынның салдарынан орталық көшелердің жолдары бірінен соң бірі опырылып, кейбір шұңқырларға көлікке түсіп кеткен еді. Төтеншеліктер қала ішіндегі 5 көшенің осылай бүлінгенін айтса, жергілікті әкімдік өкілдері бірер күнде бәрі реттеледі деп сендірді. Нөсердің себебі ол бірінші
Сосын жаңағы құбыр жұмыс істемей қалды деп айттым ғой сізге. Жаңағы электр тоғы болмағандықтан насос жұмыс жасамай қалып, жаңағы кәріз құбырының ішіндегі жаңағы суды айдауға солай орында тұрғасын, ол көтеріле береді жаңағы. Сондықтан да жаңағы колодецтен көтеріліп, ол да сыртқа шығуына байланысты. Сондай жаңағы құдықтың жанындағы топырақ құмды шайып кетті. Батыс орнасының басшылығы Шолхов көшесі бойындағы шаянды суға арналған құбырды жөндеу жұмыстары биыл толықтай аяқталатын, оған қоса бірнеше көшеде апатты құбырлар ауыстырылып жатқанын да жеткізді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Жаңбыр жауса суға кетеміз. Осылай деп Орал қаласының Ақтөбе көшесінің тұрғындары шағым айтып, наразылық білдіруде. Айтуларынша, нөсер жауыннан соң көше бойында қалың су жиналып, балалар түгілі ересек адамдардың жүріп тұруы мұңға айналған. Тіпті осы жолғы қатты жаңбырдан кейін көлік қозғалысы да тоқтап қалған. Көмек сұраған тұрғындармен арна тілшісі Мейірман Нұрманұлы тілдесіп келді. Ақтөбе көшесінің тұрғындары жол азабын тартып келеді. Жыл сайын жаңбыр нөсерлете қалса, көше бойында лай су жиналып тұрғын үйлерге де қауіп төндіреді. Құдды бір өзендей болып жататын шалшықты айналып өту жаяу адам үшін тіпті қиын. Ош еті мен бұш етінің ұзындығы бір шақырымға жуықтайды. Тұрғындар болса, жиналған жаңбыр суы баспаналарына еніп, үйлеріне зардабын тигізе ме деп қорқады. Как только началась весна, началось половодье. Мына жиналған су аулаға кіріп кете ме деп қорқамыз. Жыл сайын осы жағдай қайталана береді. Су қалдықтары бүкіл көшені алып жатыр. Балалар жаздыгүні екі аяқ киім тасуға мәжбүр, тіпті есік алдында ойнайды алмайды, аяқ басар жер қалмады. Көше тұрғындары жақында жауған толасы жаңбырдан кейін көлік қатынасы тоқтағанын хабарлап наразылық білдірді. Айтуларынша, 9 сағаттық нөсер жауын суы жолды түгелдерлік басқан, салдарынан шақырту ойынша жедел жәрдемнің өзі аталмыш көшеге жете алмаған. Ал жеке су соратын техникаларда тұрғындарға көмектесуден бас тартқан көрінеді. Қазір сәлсен не басым жүру, мына жерден басам мына. Ал базаға шақырсын келмейді кейде вакуумдер. Никогда келмейді. Ал үйлерге су кіріп жатыр ана бір шақ екі үйге, төрт үйге екіден екі үй. Ал біз соған іргесін дейміз міне. Ал жүруге не басым жүр. Бір анда-санда бір кішкене келіп қарап не төзе жоқ. Аталмыш көшеге жедел жәрдем жүргізушілерінің де таксидің де келгісі жоқ. Барлығы да суға толы жолмен жүруден қашқақтайды. Сәл жаңбыр жауа қалса, Ақтөбе көшесінің тұрғындары жол азабын көрері анық. Жаңбырдың салдарынан жолдар жүруге жарамсыз болып қалған, арнайы техника түгілі қарапайым адамның өзі жүріп тұруы мұңға айналады. Су басқан көшенің жағдайы бойынша жауапты мекемеге хабарластық. Коммуналдықтар дереу арнайы көлік жіберді. Кәсіпорын басшысы қатты нөсер жауыннан соң техникалар қала бойынша тазарту жұмыстарын жүргізіп жатқанын жеткізді. Тұрғындардың арыз шағымынан кейін жауапты мекеме арнайы техникасын жіберді. Көріп тұрғаныңыздай, техника 4-1 көшенің қиылысында тазарту жұмыстарын жүргізіп жатыр. Алайда нөсер жаңбыр жауған сәтте бұндай жағдайдың қайталанбасына кім кепіл? Тұрғындарға машақатын тартқан жол мәселесі жақын аралықта шешілмек. Қазір Ақтөбе мен Қаратөбе көшелерінде орташа жөндеу жұмыстары басталып кеткен. Енді мердігер компания жұмысын сапалы орындаса, қыркүйек айынан бастап жаңа тақтайдай жол қолданысқа беріледі деп күтілуде. Ақтөбе көшесінде бұрынғы асфальт бетон жабыны бар негізі. Соның төменгі жағындағы основайын дейміз, оны қозғамаймыз. Ол жоба бойынша солай. Сондықтан да қазір ескі асфальттың бетін фрезерлеп, жаңағы асфальт төсеуге дайындап уже жұмыстар басталып кетті. Естеріңізге салсақ, 3 маусым күні толассыз жаңбыр жауып салдарынан 40-тан астам тұрғын үйдің аула аумағы, 7 әлеуметтік нысанның жертөлесі суға толып, 8000 абонент жарықсыз қалған болатын. Мейірман Нұрманұлы, Мирбат Жагипаров, Рустам Джумашев, ТДК Хрейка, телеарнасы. Мемлекет басшысының тапсырмасына сай облыс орманының алқабы көбейеді. Кешенді жоспарға сай мемлекеттік орман қоры аумағындағы орман дақылдарын отырғызу жұмыстарын 900 гектардан 2025 жылы 4792 гектарға дейін ұлғайту жоспарланып отыр. Алдағы 5 жылдың ішінде Қазақстандағы орманды алқаптың көлемі ұлғайтылады. Мемлекет басшысы жолдауда атап өткендей, 5 жыл ішінде орман қорында 2 миллиард және елді мекендерде 15 миллион ағаш отырғызылады. Осы орайда облыстың маңындағы жасыл белдеулерді толықтыру жұмыстары барысында алдағы 5 жылда 56 миллион түптен астам ағаш отырғызу жоспарланып отыр. Аумақтық климаттық белдеуге байланысты жасыл желектің бірнеше түрі таңдалып алынған. Әсіресе аудандық жерлерге жасыл алқапты молайту басты назарға алыныпты. Орман дақылдарын отырғызу жұмыстарының көлемін көбейту көбеюге байланысты екі мемлекеттік орман мекемесінде базасында тұрақты орман тұқымбағын ұлғайту жоспарланып отыр. Бұл Бөрлі және Орал орман шаруашылығы мекемелерінде бұл жерлерде жаңадан
су үнемдейтін қондырғылар әзірлеп, тұқымбақтарды әзірлеп атық, жаңадан құрып атық. Ағаш отырғызу шаралары бұл көктемде басталды. Бұл шара күз айына дейін жалғасады. Сол негізінде мемлекеттік орман қоры аумағында 2 миллиард ағаш отырғызу жұмыстарын ұйымдастыру мақсатында жаңа басқару тәсілі енгізілді. Және Жасыл Аймақ республикалық мемлекеттік кәсіпорында жүргізіліп жатқан жұмыстарды бақылау үшін штаб құрылды. Ағымдағы жылы мемлекеттік орман қоры аумағында 10 мың гектар жерде ғылыми жобалау іздестіру жұмыстары жүргізілуге бюджеттен 55,5 миллион теңге қаражат бөлінген. Бүгінгі таңда аталған шара бойынша мемлекеттік сатып алу конкурстары ұйымдастырылуда. Мемлекет басшысының мемлекеттік орман қоры аумағында 2 миллиард ағаш отырғызу тапсырмасы және бекітілген Батыс Қазақстан облысы ормандарды молайту және орман өсіру кешенді жоспарына сай іс-шаралардың орындалуын облыс әкімі өзі бақылауда. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркектелернісі. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Ашық айтып, анық ақпарат тарататын tdk42 арнасы әр үйдің төрінде қосулы болсын. Амандықта жүздескенше. Ауа райы демеушісі Шолықов кілемдер дүкені. Шолықов кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолықов көшесі 7G. Телефон 8705-992-0207. Ауа райы демеушісі Шолықов кілемдер дүкені. Шолықов кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолықов көшесі 7G. Телефон 8705-992-0207.